Өнер әлемінен ақпар, астарлы әзіл қағытпа қалжыңмен көмкерілген кеш. Сыр сахнасында 30 жылдан астам тарихы бар Мереке Думан халықтық әзілқағы отауы жылды қорытындылап көрерменге есепті концертін ұсынды. ...1989 жылы құрылған әзілқағы отауы биыл 30 жылдың белесінде. Міне сол уақыт аралығында театр сахнагерлері көрермендерін өнерлерімен тәнтетіп, қоғамдағы өзекті мәселелерді қағытпа қалжың астарлы әзіл арқылы жеткізіп келеді. Жыл сайын шығармашылығы толысқан өнер ұжымы бүгінде сыр жұртшылығының көз айымына айналды. Кірген жоқ па не әлі? Ойбай, сені күтіп отқан жоқпын ба? Көрші қатың, көңілді. Апа, келін қақтан кіргізейін, есіктен кіргізейін ба, әлде тесіктен кіргізейін ба? Ойбай, төбеден түсіріп. Әзілдердің барлығы өмірден, күнделікті тіршіліктен барлығы алынған әзілдер, ауылдың жайы, келін келді, шетелге дайындық, отбасына байланысты жазылған шығармашылық ізденістен туындаған көріністер. Сосын тағы да айта кететін жағдай, бүгін осы концерттен түскен қаржыдан Сүлеймен Фариза атты жас қызымыз сырқаттанып, соның қазіргі таңда Алматыда үшінші химиясын алуда. Соған көмек ретінде концерттен түскен қаржының бір бөлігін қайырымдылық ретінде аудармақшымыз. Сатира саңлақтары шетелге сапар, келін келді секілді бірнеше интермедиаларда әзілмен қабыстырып, көпшілікке салмақты ой салды. Сондай ақ шарада шиелі Жаңаорған аудандарынан келген қытық жаңаша әзілқағы отаулары да өнер көрсетті. Әзілкештер қойылымдарына елі зайыптылар арасындағы кекілжің ата-ананың қадірі секілді отбасылық мәселелерді арқау етті. Бұл өмірдегі ең баға жетпес байлық, бұл ата-ана. Сен өмірдегі ең бай адамсың сен. Соны түсіндің ба, пацан? Ақыл керек болса сұра, айтып тұрмын. Жаңаша халықтық әзілқағы отауы 1988 жылы құрылған болатын. Ол басында енді Арқабай Қалтай, Башар Қазбек деген кісілер құрып кеткен. Сол кісінің іздерін жалап, біз енді қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Жақында енді өзіміздің Жаңаша халықтық әзілқағы отауының есептік концертін 90 айының 6 күні береміз. Бір жағы осы Мереке Думан әзілқағы отауында әріптестерімізге осында бүгін қонақ ретінде қатысып келді. Біз осы ұжымға келіп қосылғанымызға 6 жылдан аса уақыт болды. Әр түрлі тақырыпта қоғамда болып жатқан жағдайларды әзілмен жеткізуге тырысамыз. Әзілді бізге арнайы жазатын кісілер бар, біз соған қарай дайындаламыз. Болмаса өзіміздің арамыздан ақылдасып жазамыз. Келіншегіме не болды ау деп қарамайсың, арманың Дубай, өзім бар ай құдырай. Жұртты қарасаң бар ғой, семьясымен бірге құдырып жүреді же. Сен болсаң өзіңді ойлап. Жан, кешірші мені, сендер барасыңдар Дубайға, бірге барамыз. Мә, бақытты мен деген Дубайдан іздеп жүрмін. Дубай үйімде жүр екен ғой менің деген. Алысқа саяхаттағанша үйдің ішінде, үйдің отбасының жылулығын сезініп, бала шағаң қасында болғанын неге түсінесің? Мен Дубайға бармаймын ағай. Жанұя беріктігін сақтап қалу қашанда ер мен әйелге берілген міндет. Осындай отбасы құндылығын барынша әдемі әзілмен үйлестіріп жеткізген сатира саңлақтары көрермендерге рухани серпіліс сыйлады. Алда Мереке Думанның көрерменге тарту етер базарлығы мол. Өнер ұжымы өмірдің боямасыз шындығын әсерлі әзіл қонымды қалжыңмен көмкере бермек. Еламан Жаматов, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.